Birmin gitsin. Nükermin. Ya, gaz bizim tilge tiyek tek sultanımız gana. Ya, gaz 50'ye tüspek tügün, nege 30'a tüsürmeyin, tüsürsün. Özümüzde çıkmadır, tüsürsün. Bunu men en engime şettilmeyi dayınılayındar. Депутат Салим айта бар тағы да. Салим айт. Салим айт оған. Депутат, біз бұйдып қалық осына тұрған жоқ мұна жерде мұстаяқ болып. Сал кетсін нөкерімен. Сонда ғана жиі өзгер көрек. Жиі өзгермейміз алға баспаймыз. Жиі өзгерсін. Газ, газ деп қана бір мәселе ол. Мына ондай болып жиналау, жиналу, жан-жақ қолдау көрсетіп, ал қорқытам десе, батырам десе, бір осы жерде азғантай абалап жүрген бізге батырса, мойын мынау беріп қойған біз сіздер үшін. Ол үшін саспаңдар, біздерді алып кетсін. Міне, мойын мынау, біздер бармыз. Кетуге сіздердің осы тұрғанымызды мойнымызға өзіміз аламыз. Аяқ осы жерде мұздаяқ болып тұрдыңыз ба? Тұрың. Газ елуге түсіп кетті деп парамаңдар жігіттер. Арты қолдан беріңіз, бермеңдер. Дұрыс, дұрыс. Сонда бір сөз парамыз тоқтаймыз. Жігіттер, құрметті халайық, біздер мана сағат 11-де келгенде мына депутаттар болып мәселені осы жерге шығып сұрадық халықтан. Не айтайық, естейік деп баратын болсаңыздар жүрің деп. Біз енді депутаттар жұмыс жасамаса, айтады халық жұмыс жасамай жатыр деп. Енді біздер осы жыл сайландық. Міне Аллаға шүкір, мына палатка басқа заттардың барлығына осы 2-3 жігіт болып жүгіріп жүр, жас депутаттар болып. Жоқ болса осы жерде айтын бетіңізде, таңертеңнен кешке дейін жүрміз халықтың қасында. Сұраған заттардың бәрін алып беріп жатыр. Біз де халықтың барлық жағдайларын жасаған қалаймыз. Біз де ертең бүгін жүріп, ертең кетіп қалатын адам емеспіз. Біз осы жерде туылып, осы жерден өсетін адамбыз. Сол себептінде ертеңде сіздердің беттеріңізге қарайтын бізге уақыт керек. Бұйырса Алла қаласа, міне айттық қой жігіттер. Иә, барлық жағдайды барымызша жеткізіп жатырмыз. Манағы қалап басқа шет енді қазір өзгеріп кеткен. Енді оны өздері келіп айтар. Біз айттық, өзенге келін, өзенде осы мәселені шешіп берің деп. Болды, бір сөз. Жолдас депутаттар, ал енді сәлемдемеңізді жеткізіп барасыздар ғой бізден. Дұғай-дұғай сәлем жаңаөзендіктерден. Және ал депутат екенсіңіз, халықтың қамын бір мәрте орындап жіберіңдер. Интернетті қосып беріңдер. Сосын мына полицияларыңызға да енді сіздердің тіліңіз тез жетеді ғой. Біздердің бәріміз бұғаттаулы тұрмыз. Полицияларыңа әрі керек тұр дедің, әрі керек, бізден әрі керек тұрсын. Бір километр әрі тұрсын бізден, жоламасын бізге. Біз бейбіт шеруде тұрған адамдармыз. Біздің қолымызда ештеңе жоқ. Депутат, осын сәлем, сәлем айтыңдар. Сіз айтасыңыз, 50 теңге жирный газға дедіңіз, да? Константы ма, шегелене ма, сол 50 теңге? Вот, скажите. Құрметті ағайындар, мына депутаттар қазір мына 50 теңге деп отқанға бар ғой. Ол сүйініп кетіп қалмау ма жерде, 50 теңге емес, талай өтірік айттым ма биліктегілер.